Қайырлы күн болсын баршаңызға. Бүгін сіздермен өте маңызды ақпаратпен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріп, маңызды деген жерлерін өзіңізге блокнотқа түртіп алсаңыз болады. Мамандардың айтуынша, газдалған сусындар және энергетик сусындардың адам өміріне қаншалықты қауіпті екенін білсе, адамдар оны тұтынбас еді деген пікір бар. Газдалған сусындар және энергетик сусындардың қандай зияны бар екенін бірге талдап көрейік. Адам өмірлік процестерді жүзеге асыру үшін көп сұйықтықты тұтыну керек. Көбісі ауыз суды немесе минералды суды тұтынбай, газдалған тәтті сусындарды ішеді. Газдалған сусындар біздің өмірімізге еніп, тіпті барлық жерде сататын және жарнамалайтындықтан көптеген адамдар оларсыз өмірін елестете алмайды. Тәтті газдалған сусындардың құрамына келесі қант және қант алмастырғыштар сияқты компоненттер кіреді. Қант жылдам тұтынылатын көмірсулар қатарына жатады. Мұндай сусынның бір стаканында шамамен 5 қасық таза қант бар. Ол артық майға айналып жамбас пен асқазанға сіңеді. Газдалған сусындарды жиі қолданған кезде келесі бір кемик сүйектің сынғыштығы, тіс шегі, тіс эмалінің бұзылуы, тістердің түсуі де орын алады. Бүйрек тастарының пайда болуы, артық салмақ, семіздік, паникулит, қант диабеті, әлсіздік, ұйқышылдық, еңбекке қабілеттіліктің төмендеуі, альцгеймер ауруы, ағзаның сусыздануы, қан қысымының жоғарылауы сияқты аурулар дамуы мүмкін. Құрамында қант пен қышқылы бар тәтті газдалған сусындар тіс эмалін бұзады. Тәтті газдалған сусындардың құрамында фосфор қышқылының тұздары бар. Тәтті газдалған сусындарды жиі қолданған кезде фосфордың артық мөлшері маңызды минералды зат кальцийдің сіңуіне теріс әсер етеді. Кальций сүйек тығыздығына жауап береді. Газдалған сусындарды үнемі пайдаланған кезде сүйектердің сынғыштығының жоғарылауы және жарақат алу қаупі артады. Құрамында көмірқышқыл газы бар болғандықтан өте қауіпті болып келеді. Көмірқышқыл газы қанға еніп, қант деңгейін күрт көтеруі мүмкін. Бұл инсулинге төзімділіктің пайда болуына әкелуі мүмкін. Яғни дененің инсулинді қабылдауға төзімділігі артады. Газдалған сусындардан келетін зиянды қалай азайтуға болады? Мұндай сусындарды тұтынуды біртіндеп азайтыңыз. Тәтті газдалған сусынды табиғи минералды сумен алмастыруға болады. Осылайша тұтынылатын қант мөлшері азаяды. Егер тәтті газдалған сусындардан бас тарту мүмкін болмаса, онда сіз қантты тұтынудың тәуліктік мөлшерін бақылауға алып, 25 граммнан асырмай тұтыну қажет. Энергетикалық сусындар адамзаттың ойлап тапқан өнертабысы, алайда олардың құрамындағы заттар жүйке жүйесін ынталандыру үшін бұрыннан пайдаланып келеді. Энергетикалық сусындар емтиханға дайындалып жүрген студенттерге, жұмысын уақытында тапсырып үлгермей жүрген қызметкерлерге, спорттық рекордтарға ұмтылған спортшыларға, шаршаған жүргізушілер мен түнгі клуб қыдырмаларына нағыз құтқарушы болды. Бір сөзбен айтқанда, шаршаса да өзін сергек сезінуі керек адамдарға арналды. Энергетикалық сусындар ағзаны энергиямен қамтамасыз етеді деген тұжырым дәлелсіз. Сусында ешқандай энергия жоқ. Ол тек энергия қоздырушысы, яғни біз өз энергия қорымызды пайдаланамыз. Қысқаша айтқанда, энергияны өзімізден қарызға ала тұрамыз. Алайда ерте ме кеш пе бұл қарызды шаршағандық, ұйқысыздық, ашушаңдық түріндегі пайызбен қайтаруға тура келеді. Басқа да энергетикалық сусындардың құрамында кофеин жүйке жүйесін әлсіретеді. Оның әсері 3-5 сағат сақталады. Бұдан кейін ағзаға демалыс қажет. Сонымен қатар кофеинге адам тез әуестенеді. Глюкоза мен кофеиннен тұратын энергетикалық сусын жас ағза үшін өте қауіпті. Көптеген энергетикалық сусындардың құрамында көп мөлшерде В дәрумені болады. Бұл жүрек соғысын жиілетіп, аяқ-қолдардың дірілдеуіне себеп болуы мүмкін. Фитнес жанкүйерлері кофеиннің несеп айдағыш қасиеті жайлы жақсы білуі керек. Яғни жаттығудан кейін энергетикалық сусын ішуге болмайды. Өйткені жаттығу кезінде ағза онсыз да көп сұйықтық жоғалтады. Энергетикалық сусындардың құрамында таурин және глюкоронолактон бар. Таурин қажетті мөлшерден бірнеше есеге асып түседі. Ал 2 құты сусындағы глюкоронолактонның мөлшері күнделікті нормадан 500 есе көп. Бұл ингредиенттердің ағзаға қалай әсер ететіндігін ғалымдарға әлі белгісіз. Сондықтан таурин мен глюкоронолактонды мұндай жоғары мөлшерде пайдалану өте қауіпті. Адам 3-4 сағаттың ішінде өліп кетуі мүмкін. Сондықтан бұл сусындардан бас тартқаныңыз жөн, және жақындарыңызға, балаларыңызға осы видеоны жіберіп ескерткеніңіз жөн болады.